Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі тақырымыз ғылыми зерттеу әдістемесі ғзж негіздері пәні бойынша. Бүгінгі қарастырылатын сұрақтарымыз ғылыми зерттеу құрылымы және оның кезеңдері. Бұл тақырыпты біз екі сұраққа бөліп қарастырамыз. Негізінен ғылыми зерттеу объективті шындық туралы шынайы білім алуға бағытталған қызметті айтамыз. Кез келген ғылыми зерттеу арнайы зерттеуге арналған мәселені анықтаудан басталады. Сонымен қатар ғылыми зерттеу жұмыстары әдістемеден және теориядан тұрады. Әдістеме бұл ғылыми зерттеу техникасы, онда ғылыми ойлау мен нақты ғылыми талдау арқылы әдіснама жүзеге асырылады. Ал теория әдіснама бұл нақты зерттеу міндеттерін іске асыру кезіндегі ғылыми ойлаудың құрылымы мен жүйелілігі. Әдістер негізінен нұсқаулықтардан, жобалардан, стандарттардан, техникалық шарттардан құралады. Ғылыми зерттеу жұмысын жүргізу кезінде неден бастауымыз керек? Қандай әрекеттер тізбегін таңдау керек? Яғни осының барлығы ұйымдастырушылық жоспар арқылы жасалады. Ғылыми зерттеу құрылымы келесі компоненттерден, кезеңдерден тұрады. Бірінші ол зерттеу мәселесін қою, яғни зерттеудің мәселесін анықтап алу, зерттеу нысаны мен пәнін анықтау, зерттеу тақырыбын анықтау, зерттеудің өзектілігі мен ғылыми жаңалығын, тақырыптың теориялық және практикалық маңыздылығын, зерттеудің мақсаттары мен міндеттерін тұжырымдау, зерттеу гипотезасы, зерттеудің хронологиялық және аумақтық шеңбері, тақырыптың ғылыми даму деңгейін бағалау, зерттеудің дереккөз базасы, яғни қолданылған ақпарат мәліметтер көздері, зерттеу әдіснамасы мен әдістерін таңдау, зерттеу құрылымын анықтау және соңғысы техникалық рәсімдеу. Кез келген ғылыми зерттеу арнайы зерттеуге арналған мәселені анықтаудан басталады. Қандай да болмасын, ғылыми зерттеуде ең бірінші қазіргі өзекті мәселе тақырыбы алынады. Ғылыми проблеманы ғылыми құралдар мен әдістерді қолдана отырып, зерттеудің соңғы кезеңіне жауап алуға болатын сұрақ ретінде қарастыруға болады. Мәселе мақсатты көзқарасты білдіру нысан ретінде де ғылыми қызметтің бастапқы нүктесі болып табылады. Ғылыми проблема нақты объектімен байланыстыру керек. Мәселені нақты түсінбеу ол зерттеу стратегиясын дамуына кедергі келтіреді. Сондықтан да ғылыми проблеманы шешу керек, қажетті көздер мен әдістермен қамтамасыз етілуі керек. Зерттеу нысаны мен пәні. Ғалым өз жұмысында соңғы нәтиже алуға бағыттайды. Түпкілікті нәтиже алуға. Сондықтан да ол үшін әу баста нақты не зерттелетін нақты айқындап, басты түйінді ойды бөліп, барлық бағытта бірден жүрмеу үшін оған назар аудару қажет. Зерттеу объектісі бұл танушы адамға тәуелсіз болатын және қажетті ақпарат көзі. Ғылыми ізденіс өріс ретінде қызмет ететін қасиеттер мен қатынастардың белгілі жиынтығы. Зерттеу пәні бұл белгілі бір жұмыста тікелей зерттелуге жататын объектінің қасиеттері, бұл нақты зерттеуге белгілі бір аспектіге нақты заттың бейнесіне бағытталған. Зерттеу тақырыбы мәселенің барлық күрделігін көрсету керек. Тақырыптың тұжырымдамасында ғылым қол жеткізгеннен белгісізге дейінгі қозғалысты көрсету қажет. Келесі компоненті осы ғылыми жұмыстың өзектілігі мен ғылыми жаңалығы. Ғылыми зерттеулердің барлық қарастырылған сипаттамалары бір-бірін толықтырады. Түзетіп отырғандай бір-бірімен өзара байланысты. Мәселені көтеру және тақырыпты тұжырымдау өз алдына зерттеудің өзектілігі мен ғылыми жаңалығының негізделуін. Бұл мәселені қазіргі уақытта неге зерттеу керек деген сұраққа жауап беру қажеттілігін болжайды. Егер оның тақырыбын шығыл практиканың қажеттілігін қанағаттандырса,
Екіншіден, қазіргізе бұл мәселен шешудің ғылыми құралдары жоқ. Ғылымдағы олқылықтың орнын толтырса, зерттеуді өзекті деп санауға болады. Әрине, бұл ережелер жеткілікті түрде дәлелдену керек. Ғылыми жаңалықтың критерии зерттеу нәтижелерін мазмұндық жағынан сипаттайды. Мысалы, тарих ғылым практикасында бұрын болмаған, жазылмаған теориялық ұстанымдар мен практикалық ұсыныстардан тұрады. Тақырыптың теориялық және практикалық маңыздығы. Теориялық маңыздылық критерий зерттеу нәтижелерін тарих ғылымы саласында қолданыстағы тұжырымдамаларға, идеяларға, теориялық тұжырымдамаларға әсерін анықтайды. Ал практикалық маңыздылық критерий зерттеу нәтижелерін тәжірибе енгізу арқылы қол жеткізуге болатын өзгерістерді анықтайды. Зерттеудің мақсаты мен міндеттерін тұжырымдау. Зерттеудің мақсаты мен міндеттерін зерттелетін мәселені зерттеудің таңдалған объектісі мен тақырыбының өзектілігіне қарай анықтайды. Оның мақсаты ғылыми зерттеулердің жалпы ақырғы нәтижелер туралы дәлелді идея, нәтижені идеалды ойша күту сол үшін ғылыми танымдық әрекеттер жасалады. Зерттеудің мақсаттары мен міндеттері бір-бірімен тығыз байланысты тізбек құрайды. Онда әр буын басқа сілтемелерді сақтау құралы ретінде қызмет етеді. Зерттеудің түпкі мақсаты оның жалпы міндеті деп атауға болады. Ол бастысын, ал бастысы шешу құралы ретінде әрекет ететін белгілі бір тапсырмаларды аралық мақсаттар немесе екінші ретті мақсаттар деп атауға болады. Зерттеу гипотезасы. Гипотезалар бұл зерттеу сұрақтарына болжамды, бірақ әлі дәлелденбеген жауаптар. Гипотеза кез келген тарихи фактілерді немесе құбылыстарды түсіндіруге немесе болжауға арналған, бірақ әлі расталмаған ғылыми болжам. Гипотезаларды тұжырымдаудың негізгі талаптары – анықтық, дәйектілік және тексеру. Мақсатқа жету жолдары. Егер негізгі мақсат теориялық мақсат ретінде тұжырымдалған болса, онда бағдарламаны әзірлеу кезінде басты назар осы мәселе бойынша ғылыми әдебиеттерді зерттеуге, алғашқы түсініктерді нақты түсіндіруге, зерттеу тақырыбын гипотетикалық жалпы тұжырымдамасын құруға, ғылыми проблеманы көрсете отырып және жұмыс гипотезаларын логикалық талдауға аударылады. Ғылыми зерттеу құрылымының элементі ғылыми танымдық қызмет құралы болып табылады. Оларға мыналар жатады: материалдық ресурстар, теориялық нысандар және зерттеу әдістері және басқа да идеалды зерттеу ережелері. Оған нормалар, үлгілер ғылыми қызметтің идеалдары. Енді осы барлық осы ғылыми зерттеу кезеңдері бізде ғылыми зерттеуді жұмысын жазуға, мысалы студенттерге бірінші курстан басталатын баяндама, мән жазба, курстық жұмыстар, диплом жұмыстары, дипломдық жобалар, магистрлік диссертациялар, магистрлік жобалар. Соның барлығында осы ғылыми жұмыстың кезеңдері, зерттеу жұмыстарының кезеңдері қолданылады. Енді үйге берілетін сұрақтар, бақылау сұрақтары, ғылыми зерттеу әдіснамасының әдістемеден ерекшелігі, ғылыми зерттеу кезеңдері жағына барлығы проблемасы, объектісі, пәні, өзектілігі, жаңашылдығы, тәжірибелік мәні, мақсаты мен міндеттері және гипотезалары. Назарларыңызға рахмет.